Таразда 18-ші облыстық жас инспекторлар слеті өтті. Шараға өңірдің барлық аудандарынан 10 команда қатысты. Өзара сайысты 100 жас өспірім жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі өз білгендерін көрсетті. Ал жалпы оқушылар 10 номинация бойынша сынға түсті. Әр команда жол қозғалысы ережелерін сақтау, саппен жүру, алғашқы медициналық көмек көрсету сынды тапсырмаларды орындады. Биылғы жиын халық қаһарманы Ғазиз Байтасовты еске алуға арналды. Жасөспірімдердің өздерінің алға қойған мақсаттарда болашақта алдын алу, мынау болашаққа дұрыс көзбен қарауы және осы өздерінің патриоттық сезімдерін ояту бойынша жүргізіліп жатқан іс-шара.